Қорны яңғыр алмаштырам. Яңғыр яуып тұрасын. Бүгін неше кейінгіне алыштырдық. Ғадати бұлмаған хауа шортлары түбен камылаларға нешік тәсір ете. Күлмәкте туған, сәнеғе зонысында үшші иығылып түшкен. Ортақ көш білен. Міне бұл кеніне бек сағынып кеттік. Барокта яңа мәшетке манара қойылды. НТР каналы өз ішін дәвам ете, сіз яңалықлар топшырын қарайсыз. Студияда Рустам Асадуллин, хәйірлі кеш. Бүгін шәһәр урамнарына 32 бірәмлік мақсус техника шығып, тағын 40-ы ішік алларында ішлей. Шулай ғадати болмаған хауа шартлары нәтижелері білен күрешуге коммуналшылар бар күшлерін қоялар. Аяқ астының қар бұтқасына әйленуі юлларда да қорқыныш тудыра. Чөнки бүгін ертеден алып күні бойы яңғыр яуа. Күтмегенде хауа тұрышы өзгерді де қойды. Кеше жер үстін оппа қор қаплаған еді, бүгін буранны яңғыр алмаштырды. Мұндай аномал хауа шартлары нәтижесінде тояқның ауыр башы ішік алды жиыштырушыларына түшкендірмі ғайын. Бүгін олар ертеңгі бештен софта. Ішінің қойшан бітесі де белгілі түгіл. Ауыр болды бүтін, әй. Сағат бештен шығып, бүтін күлмекті қамады. Яңғыр яуып тұрасын. Бүгін неше кейінгіне алыштырдық. Қар ауыр, алып салып та болмай. Тұрыштық енді, сұрауынан мұнай бүгін оқыттан тағы шықтық. Тракторда берділер. Шілеміз. Бүгін урамда шын-шынлап яңғыр яуды. Юларда хасир болған қар бұтқасын жиыштыруға 32 бірәмлік мақсус техника жәліп етілі. Тоғын 40-ы ішік алларында ішлей. Ертегеге қатырып қойса, синоптиклар шулай фаразлыйды, аварияларыны күтті тұр. Хайыр хауа тұрышының кескін өзгеруі түбен камыда зур юл транспорт халекетлеріне кетірмей. Шулай да бүкілерсіз болмай. Ертен түбен кам Нефтехим болап машиналар рет-рет тұра. Бүгін ертен түбен кам шаһарында һәм районында барлығы 6 авария тіркелген еді. Аварилар саны біздің дүркін үлік, ойрыша көп тіркелген еді. Хаба тұрышы кенет өзгеру сәбеплі барлық машина юртушыларға да мүрежағат етесі біз келе. Ойрыша иқтибарыны болығыз, хам рұқсат етілген тезлікіні арттырмағыз. Зур юлға әзірленушілерге есе сәфәрлерінен баш тартырға тұры келен. Бүгін ертен Самара білен Қазанға белгіленген дүрттегі рейслар кешіктірілі. Билетлар башқа уақытқа берілі. Шуңа да автовокзалының іш режимі хауа шартлары білен бәйлі. Бигиш аэропорты есе штат режимында ішілі. Соңғы тәулікте мұнда рейслар білен тұтқарлықлар тіркелмей. Шулайда оңайсызлықлар болмай қалмай. Узған кешіне Мәскеуге ұшқан самолет пассажирларына сағат ярым самолетта отыруға тұры келі. Буран себепле Шеремет аэропорты барлық ұшқышларыны уақытында қабыл ете алмай. Гүлия Нигматуллина, Евгений Карбакова, Рафаил Рақипов, НТР яңалықтары. Ростехнадзор білгішлері Таев Инка заводында шыққан яңғын бойынша текшіру алып баралар. Есігізге түшірем, 2 ноябрьде ауыр қалдықларыны тирен ішкерту комплексінде күшлі шортлау болам. Нәтижеде 4 кіші зиян көріп, 3 іші түрлі дәрежедегі тән жарақытлары ола. Өлішілер юқ. Әлігі вақиғадан соң текшіру комитеті жинайды ішіп ұзғата. Ростехнадзор ісі бәйсіз комиссия түзіп, авария сәбеплерін ошықлауға кіріші. 20 метр биіктіктен іші иығылып түшкен. Әлігі хәл 7 ноябрьде түзіле тұрған сәнеғе зонысы объектларының бірсінде тіркелі. 47 яшлік ират монтаж ішілерін алып барған бола. Бәхітке ол исен қола. Іші ябық бош ми травмасы хәм түрлі дәрежедегі имгенулер ола. Хәзір ол хастаханада хәлі стабиль ауыр деп бейлене. Әлігі іш бойынша текшіру қозғатылған. Барокта яңа мәшетке манара қойылды. Иман юрты Шистай трассасынан ярақ түгел ауылға кіру юлында орнашқан. Барок рус ауылы болып саналса да, онда түрлі милет вакиллері дуст тату яшей. Православие дініндегі рус халқы үшін юл бойындағына шіркеу бар. 2014 жылының язында мәшет те түзіле башлады. Иман юртын тұрғызуда башлап ерушілер үшін шушы күнлерде тағын бір сүйінішлі вақиға шахетіні әвірілділер. Шушы мәшеттеріне түзіп бітіріп, шушында келіп, озанар айтып, біздің балаларымыз, барымызда шушы ертті ғамалқыларға қамалар үзе насып есен. Қазіретімізге рахмет, қазіретіміз бұл мәшетіне
Булдырыр екен бик зур кешеләр куйды. Без аны беләбез. Беренче көннәрдән үк бергәләшеп сөйләшә башлаган ек. Без 25 ел бунда торабыз. 25 ел элек бу мәчет булыр дип безнең башыбызга да килгәне юк иде. Монда бик сирәк иде. Менә бу көнне бик сагынып киттек. Ауыл халкы мәчет сөйләшүнең һәр этабын күзәтеп бара. Бүген барокта сөенечле вакыйга иман йортына манара урнаштыру. Аның гомум биеклеге 21 метрны тәшкил итә. Гөмбәзен кую өчен махсус техника җәлеп ителә. Чираттагы мөһим этап манара өчен ярым ай ясау. Мәчет 2014 елны язында төзелә башлый. Гомум мәйданы 250 квадрат метр чамасы. Беренче катта ирләр өчен намаз уку бүлмәсе, өстә хатын-кызлар өчен цоколь катта тәһарәтханә белән авыз ачу бүлмәсе урналачак. Иман йортының үзенчәлеге шунда, ул авылга керү юлында төзелә. Ул инде мәчет мусафир юлчылар мәчете дип әйтәбез без аны. Юлчының инде дугасы ул гел теге пәрдәсез кабул ителә. Шуның өчен әйтәм бит, менә шул изгелектә катнашып безгә дә ул әҗер саваплар булачак алла белсә. Шуның өчен рәхим итегез, катнашыгыз. Мәчет хәйрәчеләр хисабына торгызыла. Сүз уңайыннан төзелеш участогында иганәче бүләк иткән. Хәзер аны торгызу өчен 4 миллион сум акча тотылган. Эшне төгәлләү өчен шул кадәр үк кирәк. Мәчетне төзү эшләре кыш көне дә туктатылмаячак. Икенче атнада монда тәрәзәләр урнаштыру каралган. Соңыннан инде бинаның эчендә ремонт эшләре башланачак. Гөлия Нигматуллина, Рафаил Рәкыйпов, НТР яңалыклары. Ә хәзер Татарстанда һәм чит илләрдә гомер итүче милләттәшләр тормышындагы мөһим вакыйгалар белән танышырга вакыт җитте. Игътибарыгызга Татар дөньясы рубрикасын тәкъдим итәбез. Интернет челтәрендә «Тәхетләр уены» сериалының татарча трейлеры тарала башлады. Популяр сериалның яңа сезонын Казанның беренче студия тақымы тәрҗемә итәргә җыена. YouTube видео хостингында студияның рәсми каналында «Тәхетләр уенының» икенче трейлеры эленгән. Аларның берсен 3 атна эчендә 150 генә кеше караса, кичә урнаштырылган трейлер 5000-гә якын карау җыйган. «Тәхетләр уены» Джордж Мартинның «Боз һәм ут җыры» романына нигезләнеп төшерелгән фэнтези жанрындагы Америка телесериалы. Орча төбәгендә җомга көн кич белән дигән иҗат концертлары башланды. Һәр атна үзешчәннәр белән беррәттән шул төбәктән чыккан эстрада артистлары да чыгыш ясый. Шунысы игътибарга лаек, җирлеккә кергән 10 авылның берсе генә дә читтә калмаган. Ә аларның барысын да бергә туплап уртак концерт оештыру искиткеч зур хезмәт. Яшьләр генә түгел, ветераннар, балалар да үз талантларын күрсәтте ул көнне дип искә ала бәйрәмдә катнашучылар. Түбән Кама педагогик көллиятендә «Татар кызы» 2016 республика күләм конкурсының беренче туры үтте. Анда Татарстаннан 39 урта һөнәри белем бирү уку йорты катнашты. Икенче туры 11 ноябрьгә билгеләнгән. Конкурс Түбән Кама педагогик көллиятендә сәгать 9-да башлана. Бүгенге менә шулар. Мин Рөстәм Асадуллин сезне белән киләсе очрашуларга кадәр саулашам. Исән, имин булыгыз. Татарстан синоптиклары фаразлауынча, иртәгә 9 ноябрьдә Түбән Камада болытлы көн көтелә. Көндез 1, төнле 0 градуска кадәр салкын булачак. Атмосфера басымы Төркемеш багынасының 756 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 74%. Җир көньяктан секундына 4 метр тизлеккә кадәр.